Облыс әкімі Ерік Сұлтанов Қызыл Жар және Мағжан Жұманбаев аудандарының алқаптарын аралап, егіс науқанының барысымен танысты. Бүгінгі дейін өңір аграрийлері ырыс дәнінің 31% жерге сіңіріп үлгерген. Танап басындағы кездесу барысында шаруаларға облыс әкімі күн райының жылылығын пайдаланып, жұмысты тезірек аяқтауды тапсырды. Материалды Қазақстан Петропавл телеарнасындағы әріптестеріміз дайындады. Әзірге бұл материал эфирге әзірлену үстінде, толығырақ кешкі жаңалықтардан көре аласыздар. 21 мамыр мәдениет саласының қызметкерлері күні төл мерекелері қарсаңда солтүстік Қазақстандық азаматтарды облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтады. Бұл күні талантымен танылған әртістер мен музыканттарды кітапхана және мұражай қызметкерлеріне мәдениет саласының үздігі төсбелгілер мен алғыс хаттар және құрмет грамоталары табысталды. Толығырақ тілшіміз Айгерім Мержанова тарқатады. Мәдениет саласының қызметкерлері айналасын думанға бөлей білетін санқырлы талант иелері. Бүгін мына залға нағыз өзісінің майталман шебер ретінде өнерге берілген азаматтар жиналды. Бірі көп жыл бойы сахнада түрлі жанрдағы рөлдерді сомдаса, енді біреулері жастардың рухани баюына септесетін мұражай мен кітапхана қызметкерлері. Бәрде мәдениет саласы мамандарының төл мерекелерін атап өтпек. Осынау маңызды күні өнер адамдарын облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтады. Сіздер өнерлеріңізбен елдің рухын көтеріп, халқымыздың мәдени талғамы мен тынымын қалыптастырып, құндылықтарын әлемге паш етесіздер. Ғасырлар бойы атанған балаға мирас болған асыл мұраларды өскелең ұрпаққа жеткізуде патриоттық сезім қалыптастыруда сіздердің еңбектеріңіз өлшеусіз. Осынау игілікті істерде сіздерге шығармашылық табыс тілеймін, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Мәдениет ел мәйегі. Мемлекеттілікті айшықтайтын ең басты факторлардың бірі. Сондықтан да өнерін сүйген, өнерпазын мәпелеген елдің мәртебесі қашанда биік саналады. Сол себепті дәл осы күні өңір басшысы мәдениет саласының бірқатар азаматтарына марапаттар табыстады. Айту керек, бұл күні облыс әкімінің құрмет грамотасымен 9 адам, ал алғыс хатпен 14 маман марапатталды. Мәдениет саласының үздігі белгісі 5 солтүстік қазақстандыққа бұйырды. Ал тағы 2-і Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің құрмет грамотасына ие болды. Хотелось бы поздравить всех работников. Барлық әріптестерімді төл мерекелермен құттықтаймын. Өнерлері өрге жүзсін. Бүгін облыс басшысының алғыс хатын алғаныма қуаныштымын. Еңбегімнің бағаланғаны деп білемін. 32 года уже в этом театре. Бүгін мен үшін ерекше күн. Облыс әкімінің қолынан мәдениет саласының үздігі белгісін алдым. Рахмет. Барлығын мерекемен құттықтаймын. Әрқашан көңілдеріңіз көтеріңкі болсын. Абылайхан резиденциясының бөлім меңгерушісі Әсемгүл Қыдыбекова да бүгін облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапатталды. Нәзік жанды мәдениет саласына өмірінің 15 жылын арнаған екен. Өзіме мінекей мәдениет саласында жұмыс істеу өте ұнайды. Әсіресе осы мұражай бағытында, мұражайда келушілерімізбенен, көрермендермен, қала тұрғындарымен немесе қонақтарменен жалпы жұмыс жасаған өте қызықты және өзіме ұнайды. Бүгінгі таңда мінекей өте қуаныштымын, яғни менің еңбегімді жоғары деңгейде бағалап отырғаны біріншіден өте сондай ризашылығымды білдіремін. Шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Облысымызда 2500 астам адам мәдениет саласында қызмет етуде. Айгер Мержанова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.